мен айтқам, мен жазып жатқам, сенің әрекетің сенімнің ставкасы. Немен жазасың? Например, я ему жоқ, конкретно мен сіз. Жібек, мен жұмыста шығады жақсыз деп, онақты. Например, кеймен жазып деп, қалай кеттің? Атмосфера керемет, барлық орта адамдарды қарайтын болсам, өте ерекше, даму процесінде жүргендігі көрініп тұр. Мен өз университетте оқытушы болып жұмыс жасқарам. Білмеймін, не күтетінімді, бірақ уже бақытты болып отырмын. Осы кісіні көру, прям мен үшін бір арман десем де болады. Нетворкинг негізі, одан кейін көп болды Қуаныш мырзан көрмегелі. Сол үшін келдім. Особо үлкен запрос жоқ. Сағынып қалдым Қуаныш ағам. Соған келдім. Кітап өте керемет. 22-ші бетке келдім. Қуаныш мырзаның жаңда өмірінде болған өзгерістер мен жаңа өзім өмірімдегі болған өзгерістерді салыстырып отырмын. Қазірдің өзінде жаңағы бұл өмірдегі ең басты нәрсе ол ақша емес екені, ол отбасымен, жанымыздағы адамдармен қарым қатынасты түзеу, осы инсайттарды алып отырмын қазірге. Қаржылық сауаттылықты, және де ақшаны қалай басқару керек, оны қалай табу керек деген сияқты сұрақтарға жауап алуға келдім. Бүгін тақырыбымыз бізде психология, ақша және бизнес деген. Осы үшін сәйімшене туралы болды. Психолог ақыл айтатын адам емес та. Ақыл айтатын психолог ол жақсы психолог емес негізі. Негізі. То есть психолог осы үш түрлі болады дейді. Он тупой дейді, ол біреу үшін додумать етпейді. Он ленивый, біреу үшін жұмысын араласып кетпейді. Он аморальный, он не осуждает дейді. Вот психолог деген сол. Организация мықты екен, қараңыздар, Ньютонның заңына сенетін болсақ, кез келген әрекетке противодействие бар. То есть, кез келген әрекетте физикалық заңда бізде по-любому нәтиже болады, қараңыз. Менде нәтиже болмай жатады деген сөз өтірік сөз. Қуаншаға таргет жібермедім, таргетім нәтиже бермей жатады деген бұл өтірік сөз. А, мынандай болуы мүмкін. Сен қалаған нәтиже алмауың мүмкін, ол бөлек әңгіме. Түсінікті ғой? Біз обычно біз қаламаған нәтижені нәтиже жоқ деп айтамыз. Құдайға деген шүкірсіздіктің көкесі негізі. Нәтиже бар. Просто осы сен қаламайсың. Сондықтан по-любому нәтиже болады. Сонда қараңыздар, негізгі формуланы. Нақты формуланы түсінсеңіз, принцип бүгін кетіп берсеңіздер болады. Кошелек. Аяхан, ақша толсын дейді ше. Карточкалар толсын. Қалтамызды толтырып атқан соң, сізге де сондай ниет берді. Ай, Аллар разы болсын. Чоғыт күйкен, ой, Аллар разы болсын. Кстати, бірінші рет мен тренингте подарок алып тұрмын. Андай, берген жер мен байқамайтын шығар, бірақ алғанымды бір осознавать етіп тұрмын бүгін бар ғой. Жоқ, маған береді негізі, вот, видимо, я такой вытеснение болды ма, дейш? Прям, вообще береді, қайтарып жіберемін, біреуге беріп жіберемін, біреуге подарок дәріп жіберемін, сондай еттім. Қарағандыға жіберді қой бұл кісі, негізі баратқан қой Павлодарда біз. Негізі көп күтті бұл кісі. Қарағандыға қазір ары қарай бізбен бару керек па ғой. Что-то мне намаз оқыңыз ба? Бөлмеге, чек мен бөлмеге. Все. Қазір келеміз, а? Кішкене бір бояуымды жағалайыншы. Қайырлы күн достар, бүгін мен екінші шанс тренингіндемін. Шын айтсам, қандай негізі өз жаңа әрекеттер алу үшін келген едім. Жаңа инсайттар алып жүрмін, жаңа ақпарат алып жатырмын, және де әлі де жұмыс жасау керек екенін түсініп жатырмын. Осы тренингте мен тағы да өзімнің шектеуші сенімдерімді таптым. Енді оны жаңа әрекеттерге бағыттайды деп ойлаймын. Сымындай. Өт мұқты жақсы сұрақ болады. Қараңыздар. Мен мұрынның ұшындағы күйіні көрмеуім мүмкін. Мен ше? Бірақ қолымдағы күйіні көрем. Неге? Потому что разница бар. Түсінсе, арасында алшақтық бар. Сол сияқты біз идея мен әрекет екеуі басылып жабысқан.
Неге өте жақын тұрады екеуі, потому что обычно көп жерде идея мен әрекет автоматтан болады, бірге жүреді. Жақсы оқығаннан көп адам идеяны танымауы мүмкін. Сондықтан кіретін кезде сіз желательно идеядан кірсеңіз, скорее всего шатасасыз. Примерно 95% шатасасыз сол жерде. Сондықтан мен айтқан формула бойынша істеңіз, бірінші нәтижені жазасыз. Нәтиже, сосын әрекетін жазасыз. Сіз потому что әрекетің, мынау біз не деп айтқанбыз, екінші шанс айтқанбыз. Сенің әрекетің сенімінің справкасы. Жөнді, әрекет идеядан туып тұрмын. Тата-тата, қара. Біздің бұл жаттығудың мақсаты идеяны табу, әрекет табу емес. Кім түсінді дегенді, дегенді, қалайша? Әрекеттерін жазамыз, әрекеттеріңіздің идеяның не екенін айтып береді саған. Енді әрекетті, скорее всего, сен білесің, қандай әрекет жасау керек екенін. Например, сен немен айналысасың? Например, деген әңгіме жоқ, конкретно немен айналысасың? Жұмыстан шығарып жатсың сен, бұл например, кимейін алсам деген қалай кетті? Мен оптым неде тұратын, жаңағы баняналар бар ғой. Баня соналарға, веніктар, пихта масса. Сен айтып, серьезно сөйлемей тұрсың, ұялып тұрсың қазір айтатын нәрсе. Жоқ, сол. Жоқ, мен пихтамен алсам десе болды, пихта сатамын, мен сатамын десе болды ғой. Так, клиенттер? Клиенттер сол баняналар болды. Баняналар. Қанша табасың айына? Сол 300. 200. Сен қанша таққың келеді? 600. 600 таққың келеді. Супер. Таргет реклама жіберсем жібермейсің ба? OLX бір жерде бар ма? OLX. Таргет жібермейсің, иә? Жоқ. Қазір нишаны өзгертіп жатырмын. Пойдем? Неше өзгер... Жібек, сен басын сейді ғой? Не үшін нишасын өзгертіп жатайыншы? Табысты көтеру үшін. Табысты көтеру үшін? Иә. Веніктен табыс кемейді деп ойлайсың сен, иә? Қалай? Кімайды? Айхан, хан сіздің психолог, школа психологының адамы отыр ғой, потенциалды не өзі алып тұрды, уже қазір разборщик болып тұрсың қазір. Иә, скорее всего. Сен ақша қара, мынаны біліп алшы, қазір біз де келеміз, бүгін Құдай қаласа бүгін сол туралы сол үшін келдік қой. Реклама жібермесеңіз, скорее всего, сіз бизнесіңізден ұяласыз, сіз партнер сол соны сұрап, басқа жауабы жоқ жерде болды. Алматыға барып, бір ай болды. Тойдың жатады. Ха? Емдейміз, көреміз қаз. Сөткен жезғанға кетіп батырмыз. Сөз десе бізді болмайсыз. Қашы жазды жезғанға? Сон бірі құшын. Бірі кәрі келді кәрі ұрам. Аляқа көрші, аляқа түш. Тыңдана қарай долар салсаң ұздар. Жолыңды сен сөзсіз. Бейтті сынып, мейтті қинал. Өмірім көріне берсін. Ол қиянышты болды. Қой берсін, сен қинал отырсын. Бұнимайдан қорқпасың, қоя бер деп баған жіп кіреді. Сіздер сіздің айтып отқаныңыз мысалға. Немен айналысасың? Онлайн бизнесмендер ме? Немен айналысасың? Мини-маркет. Енді. Болды болды, емдейміз қазір. Сен есіме салшы маған бұрын. Нан салшы, есіме салшы. Ақшаны санамау ұялу деп есіме сал, иә? Ақшаны санамау ұялу деп есіме сал. Мен айтамын болды тұрады, иә? Қуаныш екінші болма деген кітап жазып, негізі сол кітаптан болды. Үшінші оқып болдық сайлаудың нәтижесі бойынша. Енді міне кінәсін жуып шайып, міне екінші шанс деген кітап жазыпты да, енді алла қаласа 28 жылғы сайлауда бірінші боламыз ғой. Тренинг керемет өтуде, қуаныш бауырымызды қолдап кетейік деп қатысып жатырмыз. Қанша өмірлік тәжірибеміз болса да, бірақ қуаныш мырзадан әлі аларымыз бар екен. Тренингке қатысып біраз білімімізді жаңартып жатырмыз. Негізі енді Қуаныш мырзаның коучингінде де болдым, Дубайда да болдық, көп нәрсені естідім. Но каждый раз жаңа бір нәрсе естейсің да. Жалпы оқудың мынандай бір шарттары да бар. Бірінші рет естігенде өзіңнің білетін нәрсеңді естейсің, екінші рет естігенде білмеген нәрсеңді естейсің да. Ну и вообще атмосферасы Қуаныш мырзаның беретін ол балалар емес енді. Балалар дегенді бірінші. Ол жерде қатысушылардың бер жатқан сұрақтары да өте сондай құлаққа жағымды. Біздің жастардың дамып жатқанына қуаныштымын және Қуаныш мырзаның қазағым байысыншы деген ниетіне ризамын. Ақша деген сол энергия деп ойлаймын и сол энергияны қалай аламын, кофеге барам деп ойлаймын, сөйтіп ойлаймын да сол кофе ішкен кезде басым істеп кетті деп ойлаймын. На самом деле бір ақау бар екенін біліп тұрмын. Сондай бүгін күніме өте ризамын. Қуаныш мырзаға алғысымды білдіремін. Қазір мына кітапты сатып алдым. Екінші шанс деген. Уже қазір мына 10 минуттық переменде бір несін оқып, қанша инсайттар алып жатырмын.
жаңа айтты, декретте отырасың, табысың ноль болады дейді да. И тағы да отыра берсең, қайтадан табысың ноль болады деп айтып жатыр. Или там 300 мың алып жүресің, әрекетіңді өзгертпейсің. И, конечно, сен бір жылдан кейін тағы 300 мың аласың. Сол сияқты мен қазір мұғалім, мен табысым жаман емес. Но мен осы әрекетіме ешқандай өзгеріс болмаса, мен, значит, осы доходта қала берем. А инфляция болып жатыр. Басқа уровеньге, басқа әрекетке шығу керек екен. Түсініп тұрмын. Тренинг өте керемет өтіп жатыр. Менің ойымдағыдан да өте жоғары деңгейде, бағасын мүлде айтпай қойса да болады. Өйткені құндылығы өте жоғары. Құндылығы жоғары деген сөзге дәлел ретінде мен былай айтар едім. Бір фундаментальный бір нәрсе ғана айтты Қуаныш мырза, бірақ соның әсерінен менде кәдімгідей көп идеялар пайда болды. Идеяға сәйкесінше менде энергия пайда болып, бірден әрекетке көшкім келіп жатыр. Де айтқым келген нәрсе, мен бұрыннан істей алмай жүрген әрекеттеріме бір жауабын тапқан сияқты болып отырмын осы тренингке келгеннен кейін. Рахмет көп-көп. Сонымен осын бітті, қараңыздар, рахмет сіздерге. Қазір мен сыртқа шығам, кітапқа қол қою. Кітапқа қол қойғаннан кейін дәлше сұрақ өтсеміз. Келістік қой, очередьге тұрайық, пожалуйста, соғыс қылмай қайырды, хорошо? Все, давай, рахмет. Дайын ұрыздар бітті ма сонымен? Шүкірдіш.